Шеттен ақпарат. Лондонға өз елінің спортшыларына қолдау көрсету үшін барған Франция президенті Париж 2024 жылы Олимпиада астанасы болу құқы үшін күресетінін мәлімдеді. Келесі сайыста біз Францияның жеңіске жету үшін барымызды саламыз деп атап өтті Франсуа Олланд. Франция биылғы Олимпиаданы өткізу үшін тартысқа түскен еді, алайда Британиядан жеңілген. Бұдан бөлек француздар 2018 жылғы қысқы ойындарды өткізу мүмкіндігінен де айырылды. Жазғы ойындар Парижде 1900 және 1924 жылдары өткенді. Thank you.